Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бүгін мен, Жанат. Так, достар, бүгін біздер видеоның тақырыбынан көріп отқандарыңыздай, Семи бізге Strawberry Elephant берем деді, достар. Семидің приватный серверіне кірдік. Дәл қазір Семи бізге Strawberry Elephant'ты беретін болады. Арнаға тіркеліп, лайк басып, колокольчикті басып отырайық, достар. Алдыңғы салған видеомда, достар, менің көп қаралым жиналғанда, бірақ лайк саны өте азғантай. Дәл қазір мына көріп тұрған сен, иә, түсте лайк басып кет. Сол кезде бізге Семи Strawberry Elephant'ты береді. Так, достар, Семидің өзі бізге приватный серверге кірді ме екен, жазып көрейік. Сәлем, Семи, сәлем, Семи деп жаздық, достар. Семидің өзі приватный серверіне кірді ме екен? Сәлем, Жанат дейді. Айбай, достар, Семи бізде кірді. Достар, мен Семиге Roblox түсіретін, мысал айтқанда, Укради Брейнрот түсіретін қазақ ютубермін деп айттым. Бұл қазақ, казахский переводты қолданып, маған, мен үшін жазып жатыр. Айбай, мынаған лайк басу керек қой, достар. Тек тез тез сұрай салайын да, достар, сендерге де қызық қой. Strawberry Elephantты тез алғаннан кейін маған Strawberry Elephant керек. Айбай, достар, маған Strawberry Elephant керек деп тез тез сұрай салдым. Жарайды, ол үшін тапсырмалар бар, тапсырмалар. Так, сұрайын, достар, қандай тапсырмалар, қандай тапсырмалар екен, достар, ол? Ё-моё, Семи бізге қандай тапсырма берейін деп жатыр? Айбай, соған қарағанда, тапсырмалар бар дегеніне қарағанда, қымбат, ой, андай, қалай айтсам болады, қиын тапсырмалар сияқты, достар. Оны орындау вообще қиын сияқты Семидің тапсырмаларын, өйткені ол админ ғой Укради Брейнротта. Ол үшін подписчиктер лайк басу керек. Айбай, достар, ол үшін подписчиктер лайк басу керек дейді. Достар, дәл қазір осы видеоның астына түсіп, тез тез лайк басып кетейік. 3 секундқа дейін санаймын: бір, екі, үш. Бастың ба? Ой, жарайсың, молодец. Басты ма дейді. Айбай, так, жазамыз: иә, басты. Достар, лайк басыңдар, әйтпесе маған Strawberry Elephantты бермей қояды Семи. Достар, тезірек лайк басып кетейік. Айбой, келесі қандай тапсырма деп жазайын. Келесі қандай тапсырма? Айбой, келесі қандай тапсырма деп қазір бізге қымбат, андай, қиын тапсырмалар беретін болса, маған 67 керек, достар. Мен оны қалай түсірем? Магазинде админ лаки блок сатылмайды, достар. Lucky Block. Айбой, Себебі бізге лаки Lucky блоктар block. беріп жатыр. Тез тез алып аламыз, достар. Lucky Так, block. Lucky біреу, block. Lucky екеу, block. так, Lucky үшеу, block. Lucky block. төртеу, Lucky Lucky block. бесеу, Lucky block. Lucky block. алтау, Lucky block. Lucky block. жетеу, Lucky block. Lucky block. сегіз, Lucky block. Lucky block. тоғыз Lucky лаки блок block. Админ тоғыз Lucky лаки блок, block. 10. Lucky block. Айбай, артынан гангстер футер шығып кеткен ғой 10-шы лаки блоктың артынан. Так, достар, біздер тез тез уақытты созбай баса берейік. Бізге Strawberry Elephant алу керек. Так, давай, 67 түс, 67, 67, 67, 67, 67. Е, мына құстар, тауықтар надоел болды ғой, достар. Мынау тауықтар деген, ой, бір неге түсесің сен маған, неге түсесің? 67, давай, 67, 67 түсірдім. Семи, мынаны қара. Айбай, достар, екінші попыткадан 67-ні түсіріп алдым, достар. Айбай, 67-ні резко түсіріп алдым ғой. Жарайсың дейді. Мыналарды енді тез тез сата салайық, достар. 67-ні өзімізге алып қаламыз, 67-ні өзімізге алып қаламыз. Қалған админ лаки блоктарды біздер сатамыз, өйткені бізге керек емес. Семи бізге тек 67 түсір деп айтқан болатын. Так, мыналарды біздер сатып жібереміз. Мынаны да сатамыз. Так, мынаны да сатамыз, мынаны да сатамыз. Бізге 10. Админ лаки блок ішінен екіншісінен түсіп кетті ғой, тупо 67 түсіп кетті, достар. Мынаны үшінші қабатқа апарып қояйық. Бізге Семи бұны өзіне бізге берген сияқты, қателеспесем. Так, кеттік, мына брейнротты бүйтіп үшінші этажға қойып қоямыз. Келесі қандай тапсырма сұрайын, достар? Келесі қандай тапсырма, Семи? А, ой, Семпи деп қойыппын ғой. Семи, Семпи деп қателесіп жазып кеткенсің ғой, достар. Мен мына қуанғанымнан, резко түскеннен. Маған чихуахуа керек. Қалай ол, достар? Мен бір Lucky block. Достар, Семи маған Lucky block. Тако лаки блогын жіберіп жатыр. Айпы! Lucky block. Біреу, так, Lucky екеу, block. үшеу. Lucky block. Айбой, достар, чихуахуа керек деді ғой. Үшеу болды уже. Так, төртеу. Lucky block. Айбой, мына эффектін қараңдаршы, достар. Эффекті әдемі ше тако лаки блоктың. Lucky block. Неше болды, достар, мынау? Lucky block. Төртеу мынамен да, бесеу мынамен, алтау. Lucky block. Lucky block. Жетеу. Lucky block. Айбой. Lucky block. Сегіз. Lucky block. Lucky block. Тоғыз, достар. Lucky Тоғыз лаки блок. Айбай, 10 лаки блок. Lucky Тағы block. шыға ма? Өй, мынау ба панданини бананини шығып кетір ғой, достар. Так, тез тез, уақытты созбай, тез тез ашып кете берейік, достар. Бізге чихуахуа керек, чихуахуаны түсіру керек. Давай, чихуахуа, түс. Е, мына мысық брейнрот чих, а мынаның ішінде бар ма, достар? Мынау түсе ма не мынаның ішінен? 165 000 ғана береді ғой ол. Лос Типитакос 260 000 береді. Мынау да арзан, достар. Ой, бұл да керек емес. Бізге чихуахуа керек, чихуахуа. Айбой, мынау кисадила крокодила түсіп кеткен ғой, достар. Бізге чихуахуа керек қой, бірақ чихуахуа, қайдасың, жаным? Шы тезірек, достар, чихуахуа керек дейді. Чихуахуаны алу керек. Ей, достар, не болып жатыр? Чихуахуа бар ма ішінде өзі? Кәні, дұрыстап қарашы. Чихуахуа бар, бірақ неге түспей жатыр? Ура, достар, ақыры дегенде түседі. Мынандай брейнроттардың арасында чихуахуаны зорға түсіріп қой, достар. Семи қара деп жазайын, достар. Семи қара. Айбой, достар, зорға дегенде мынаны түсірдік қой. Мыналарды, достар, мына лаки блоктарды біздер сата саламыз. Так, мынаны сатамыз. Жарайсың дейді. Айбой, достар, Семейдің тапсырмаларын біздер орындадық. Келесі қандай тапсырма екен, достар? Келесі қандай тапсырма деп сұрайыншы. Келесі қандай тапсырма, Семи? Айбой, достар, мына қымбат брейнротты алып қаламыз да, қалғандарын біздер сатамыз. Енді брейнроттар шығатын жерді қара, барып қарайық, достар. Давай, достар, бізге ана қадар келіп лайк басып, колокольчикті басып отырыңдар, достар. Семи бізге строби элефантты береді. Ес, ес, достар, строби элефантты аламыз енді. Ютуберлерде бар зат менде де бар, достар. Алақай. Айбай, давай, Семи, бізге строби элефантты шығар. Строби элефант, элефант. Давай, бүйтіп мына жақта желпітіп тұрайын да, бүйтіп, не, достар, бүйтіп, бүйтіп желпітіп тұрайын да. Хоп, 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 хоп. Давай, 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 строби элефант, строби элефант. Ура, достар, давай, шығайын деп жатыр ма? Строби элефант керек, достар, біздерге. Ес, алақай, Семи бізге строби элефантты береді. Мен оған дейін мына брейнроттарымды сатып жіберейін, шығамын дегенше. Так, мынау қымбат брейнротты алып қаламыз, мынаны да алып қаламыз. Тек чихуахуа тұра берсін, чихуахуаны сатпаймын мен, тұра берсін. Так, давай, строби элефант, достар, строби элефант. Айбай, строби элефантты алатыныма әлі өзім сенбей тұрмын ше. Давай, достар, мынаны үшінші этажға апарып қояйын. Семи, достар, мені ұмытып кеткен жоқ па, Семи? Мені ұмытып кеткен жоқсың ба? Чуқа қуанса да салайық, достар. Семи өзі көрді ғой, сата салайық. Cocofanto elefanto. А. Cocofanto elefanto. Кокофанто элефанто. Семи, мен сенен строви элефанты сұрадым ғой. Айбай, достар, бізге Семи мазақ қылып жатыр. Мынаны қараңдар, строви элефантының орнына кокофанто жіберіп жатыр, достар. Айбай, ахаха дейді. Айбай, достар, үстімізден күліп, прикол ұстап жатыр ғой Семи. Айбай, достар, строви элефант мен алмай, алмай кетемін ба, не? Кокофанто элефантысы не, Семи? Айбай, достар, маған Семи сонда үстімнен прикол ұстап жатыр ма? Семи, күтіп ақ, Семи. Айбай, достар, Семи сонда менің үстімнен прикол ұстап күліп тұр ма? Айбай, достар. О, а, жоқ. Strawberry Ема, достар, strawberry elephant. Ема, достар, 500 миллион OG брейнротта 500 миллиард тұрады, достар. Айбой, бізге strawberry elephantты берді. Мына қараңдаршы, мә саған, қып қызыл клубника брейнроты. 500 миллион секундына, достар. Айбой, маған қараңдаршы. Ютуберлерде бар зат енді менде де strawberry elephant бар, достар. Емі, мынау үшін лайк басу керек қой, достар, видеоға. Айбой, strawberry elephant. А, жоқ. Жіберіп алдым. Strawberry elephant, достар, strawberry elephant өтіп кетті көз алдымда. Strawberry elephant. Ой, strawberry elephant. Аламыз тез, аламыз, достар, тез алып аламыз. Strawberry elephant. Ема, екіншісі, достар. Strawberry elephant. Достар, Strawberry үшіншісі elephant. келді ғой. Strawberry Ё-моё. elephant. Және тағы да ма? Strawberry elephant. Төртінші Strawberry strawberry elephant, достар. Айбай, strawberry elephant алдық, достар, Семидан. Ема, strawberry elephant. Енді менде төрт strawberry elephant бар, достар. Арнаға тіркеліп, лайк басыңдар. Мынау үшін қалай лайк баспайсыңдар видеоға, достар? Айбай, енді ютуберлерде бар зат, достар, менде де бар, strawberry elephant бар. Арнаға тіркеліп, лайк басып, колокольчикті басып отырайық, ағайындар. Бүгінгі видео өте қызықты болды, төрт strawberry elephantты алдық. Сендермен болған мен, Жанат. Всем пока.